Ассалаумағалейкум достар, Yessen Yeleuken YouTube kanalında кезекті сұхбат. Бүгінгі менің қонағым, қоғам белсендісі, өзімнің шәкіртім деп айтам бола ма? Беймін. Максим Рожин. Максим қазір бірнеше қызметтің басында жүр. Қызмет болғанда ішінде қоғамдық жұмыстар бар. Соңғы бір байқағаным YouTube'да шықты, антифейк YouTube жобасын. Бұны ашуға не себеп болды? Оны ашуға біріншіден тек қана қоғамдық жұмыстың басында жүргеннен кейін бір журналистикаға бір оралып көрейін, 8 жыл телеарнада жұмыс істеген бекер қайтпау керек қой. Қазір не өршіп тұр бізде ақпараттық айдында, түрлі фейк, манипуляцияға толы ақпараттар бар да, соған достар бір сондай жоба жасаймыз деп айтты. Соның қазақша жағын өзің алсаң қолға деген ұсыныс енді. Өзім ойлап жүргем, қалай оралсам екен деп. Өткені біраз уақыт болды, мен шығармашылықтың басқа жағында жүргем, мына фотода жүргем. Бірақ осы жолғы жоба маған ұнағаннан кейін мен кірістім сөзін ашыға. Мен өзім ғана идеям емес, ол жаңағы сол шығармашылық топтың идеясын мен шақырды. Бұл жерде біраз нәрсе үйреніп отқан сияқтысың, ә? Иә, мен үшін қазір жалпы ақпаратты көрерменге ұсыну тәсілдері біршама өзгерген сияқты. Мен мысалға телеарнадан 2012 жыл кеткен ғой. Содан бері көрерменнің талғамы да ауысқан сияқты. Көрермен жылдам, жеңіл әрі нақты бір фактілерді күтеді. Қандай бір алып қашып, әңгіме болсын, фейк болсын немесе ана түсіндіруді, ұзақ түсіндіруді қажет ететін ақпараттарды көрермен қазір қабылдамайды. Өткен уақыт жоқ. Уақыт деген зымырап өтіп жатыр. Ақпаратты тез алғысы келеді. Бұған үйрену керек өзі. Сыртқы фейк, ішкі фейк деген бар. Олардың қаупі неде? Жіктеп алсақ. Жалпы мына нәрсені түсіну керек. Екеуінің де кейде мақсаты ортада қоғамды бөліп билеу. Яғни біз онсыз да бөлініп жүрген халықпыз. Түрлі. Страталарға, иә. Бірақ ішкі, мен өзім енді байқағаным, осы телевидениядан кеткеннен кейін пиар саласында көп жүрдім. Түрлі фейктер болады, бірақ көбінің мақсаты ірткі салу. Қоғамға бір өзі жанды жерінен тиеді сол фейктер айтпақшы. Мысалы қарап отырсаңыз, көп фейк балалардың қауіпсіздігіне. Жалпы осы соңғы аптаның өзінде 2-3 фейк шықты. Балаларға компьютер ұрламақшы болған біреу. Улаған компьютер бермекші болған, жаңағы белгілі бір оқиғаларда балалар, мысалы Рудный қаласында 2 бала қайтыс болған екен. Соның өлімінің артынан бір фейк жіберіп, яғни адамға не жақын, баланың қауіпсіздігі, өзінің баланың жағдайы, соған қатысты көп фейк туындайды. Екінші мәселе, мысалы көп байқайтынымыз, не дейді, экономикалық фейктер, яғни алаяқтық, ақша боп салау, ақша ұрлау, немесе қазір көбісі аңдайды жаңағы телефон арқылы ақшаны өндіріп алады адамдардан. Сондай сияқты фейктер енді көп кездесетіні. Бірақ менің ойым, ол фейктердің, жалпы сырттан келетін фейктердің көбі елді бөліп алу, жанды жерінен тию және жанды жеріне тию арқылы қоғамда бір сондай не туғызу. Жанды жер ол тіл? Тіл, әрине тіл. Бірінші кезекте тіл, жер, жалпы ұлтаралық қарым-қатынас. Кеше мысалға мына Ақтауда орыс қазақты қырым үшін өлтірді деген видео тарады кәдімгі. Шошып кеттім. Мен де шошып кеттім. Ананы көрген кезде мен кәдімгідей бастапқа бір қараған кезде бір сенім ұялататын бір видеода жаңағы. Артынан қарасақ. Қалай ойнауға болады оны? Мен ондай тақырыпқа ойнаудың өзін мен түсінбеймін шыны керек. Өте бір. Е, адамдар шынайы ахуалды түсінбейтін адамдар болып шығу мүмкін енді олар. Бірақ бұндай тақырыптармен ойнаудың өзі бір қиын нәрсе ғой, мен түсінбеймін ондайды. Бірақ қатты тарап кеттім. Енді мысалға жарайды ол әзіл деп қабылдайық. Енді сол әзіл үшін жауапкершілік бар ғой. Сонша адамды мысалға дүрліктіріп, ішінде жаңағы ұлтараздық дүние де бар мысалы. Ондай дүниеге жауапкершілік бар. Адамдар неге соны ойламайды, мен түсінбеймін. Жалпы не мақсатта ондай видео тарайды? Соның өздерін енді геосаяси жағдай бар, қазір Украина мен Ресей арасында, әсіресе Украина тарапынан бірнеше кісілер бар. Yani o şak kavarlasa, o şaktan janagı bizden ağayınlar şığıp söyleydi. Anan abden adamı жеткізеді. Onun içinde birevi konteksten julup aldı deydi. Ertengini keşini sorap turadi. Kaptap ketdi. Basında men de bir kişkene soğan eğildirip, soğan ezgen сияқты dedim. Ardından bir şaşatıp da ketken сияқты. Бұған жүзе соғы болады. Мен ойлаймын жалпы. Жүрде жұмыстар жүргізілмеген ғой, негізі о баста. Сол стратамен, сол адамдармен дейсіз ғой. Жалпы мен оларға заң қатты болу керек пе? Қатты болу керек, мен ойлаймын. Өткені қараңыз, кешірім қоя салады. Жоқ, енді бұл болмайды ғой. Өзі қазақ деген екі сөйлегенді жақтырмаған. Дұрыс па? Бұл екі сөйлеу ғой, екі жүзділік. Мен солай қабылдаймын. Мысалы, соңғы болған жағдай осы жаңағы чатрулетка деп атайтын сияқты сол нәрсені. Мысалы кейбір жастарды алады, жастар мысалы қарап отырсаң қазақтың жері солтүстікке қатысты бәлкім қателесуі мүмкін, бірақ солтүстіктің жеріне қатысты бір сондай чатрулетка болған мысалы соңғы кезде. Мен түсінбейтінім мына нәрсе. Егер сен ашық қоғамға жарияланатын, сен видеоға түсіріліп жатқан білесің. Жарайды видеоға түсірілмесін, сен жай бір қоғамға оны арнап айтып отырсың. Сен өз сөзің үшін жауапкершілік арқалауың керек қой. Өткен сенің сөзің, сенің ұстанымың. Егер сен оны қоғамға жария етіп жатсаң, сен ол жариялы жасалған сөзге сен ертең жауапкершілік арқалаудың арқалауға дайын болу керектігіңді жалпы біз күтеміз ғой, кез келген адамнан. Және оның артында жауапкершілік болу керек. Мен мысалға бұндай бірінші кезекте, мысалы Есаға сіз өзіңіз мен баяғыдан білесіз. Бірінші кезекте бұндай дүниелер естіген кезде мен өзім қай ұлттан болмасын менде бір реакция болады дүнием. Ол бірінші кезекте мен бәлен ұлттың адамы ретінде реакция танытпаймын, мен Қазақстан азаматы ретінде реакция танытамын. Өйткені мені бұл нәрсе маған тиеді. Жаңағы Башко деген азаматтың Қостанайда қазақтарға қатысты балағат сөздерді айтып ақыры мысалы сотталып кетті. Бірақ қоғам шулап осыған бір наразылық туғызып алғанда бәлкім ол да кешірім сұрап құтылып кетер ме еді. Көрдіңіз бе, қазір мен ойлаймын, қоғамның азаматтық қоғамның өсуі, дамуы және өзінің бір позициясын айта білуі бұл жерде өте маңызды болып тұр. Мен соған қуанамын. Бізде былай, кеше Америкаға да қатысты өздерінің пікір білдіріп жатсыңдар. Бізде бір айқай шу, бір қоғам, бір кішкене бір көбірек әңгіме шығып кетіп жатса, сол кезде ғана бір жаңағы сол жауапкершілікті алмаған азаматқа бір жазасын береді. Ондайлар көп сияқты, мысалы үшін шығады, ертеңіне кешірім сұрап тұрады, жақсы кетті, сонымен кетіп жатыр. Жақсы, бұл тақырып маған да ұнамайды, бұл тақырып саған да ұнамайтынын білем. Бірақ бір уақыт келе өз орнына келетін шығар. Немесе соны көрем бе, көрмеймін бе. Өткенде Жезқазғанда ойын жасадық, өзге ұлттар арасында. Мен көптен бері армандап жүрген дүнием еді, соны жасадық, енді жаманды жақсылы. Ана жерде әзілдер болып жатыр, кәдімгі өте жақсы өтті негізі. Мен жалпы оны бір телевизиялық нұсқаға шығарғым келеді. Жомарттың қолын жоқтық байлайды деп кішкене қол қысқа болыпты, бірақ болашақта мен жасаймын. Мен сөзіңізді бөле кетейін. Бұның алғы шарты Шымкентте 2003 жылы басталды, есіңізде. Отар деген командамен. Бірнеше нелер болды ғой енді. Жалпы андай соны бір қызығы енді ойын бітіп, Жезқазғанда залға түсіп жатсақ, бір оңтүстіктің бір облысының құрамасы бір-бірімен айқайласып жатыр. Сен дұрыс ойнаған жоқсың, сен мына жерде қой. Және қай тілде айқайласып жатыр білесің бе? Қазақша арасында кішкене шамалы боқтық кетіп жатыр енді, бірақ ауылдың эмоциясы кетіп жатыр да. Сөзді кәдімгі бәрі таратпаймын. Неге осындай жағын көрсетпеске деген сондай бір ой болды. Халықаралық қазақ тілі қоғамының вице-президенті кезінде Түркістанда болды. Берік Абдүлалиұлы Мирзана сайланды. Қазір әкім болып кетті, ол кісінің қол тимей жатқан жоқ па? Аздап байқалатын шығар деп ойлаймын. Өйткені енді оның өзі үлкен жауапкершілік қой, үлкен жұмыс. Қазір жаңа облыс болған екен, мен байқап жатамын. Мысалға кейбір мына қоғамның жұмыстарына әрине қатысады, араласады, пікір айтады, тапсырма береді, бірақ түсіністікпен қараймыз. Өйткені облыстың жағдайы бөлек. Сол жерде жаңадан облыс ашылғаннан кейін жұмыстың да көптігі көріп отырсыздар қазір. Басқа біреу алымдар, мойындар, алымдар деп. Бұл енді былай ғой, осы жақында ғана съезд өткен құрылтай. 5 жыл сайын құрылтай өтеді негізі. Бұл енді қазір бұл мәселе бәлкім төралқаның отырысымен шешіледі ма? Әлде төралқа құрылтай қайтадан шақыра ма? Оны енді белгілі бір механикалық әрекеттер бар деп айтайын. Өткені мысалға бір жыл өткен жоқ, мысалға келесі айда бір жыл болады жаңа құрылтайдың өткеніне. Бірақ ол құрылтай, жаңа құрылтай көп уақыттан бері өтпеген болатын. Мысалы сол құрылтайдың өзінің өтуінің өзі, иә, үлкен бір қадам болған. Өткені қоғамда бір белгілі бір тоқыраулар басталып жатқан сол кезде. Қазір қоғамға жас белсенділер келген, еріктілер келген. Мысалы, мына тіл білімі институты Алматыдағы Анар Фазылжан ханымның араласып көмектесуі бар. Бірақ енді Беркаға бұл мен өзім жеке көзқарасым оңай болып жатқан жоқ. Соңғы жалпы жағдайларды көріп отырсыздар, мысалға ол кісіге қатысты мысалы бір видео түсірілген, адамдар бір-бірін түсінбеген ба, әлде сондай бір жағдай болды. Түсірген адамда тапқандар ма, бар ма? Жоқ, ол танымал кісі ғой, ол сол видео түсіріп, блогер кісі. Бірақ менің түсінігімде бұл жерде бір толық бір-бірін түсінбеген сияқты. Өйткені жаңағы мысалға арнайы бөлек күтіп алған көлікке жаңағы азаматшаны, коляскамен келген азаматшаны отырғызу мүмкін емес еді. Мысалы мен қарап шықтым, ол жерде жалпы мүмкіндігі шектеулі азаматты отырғызудың өзі қиын болған сияқты. Қайта сол автобус жағып өзінің көтерілетін пандусы бар, жағдайы более жасалған сияқты. Бірақ Беркаған енді мен өзім бұрыннан баяғыдан танимын, өзі момын кісі болғаннан кейін бұл жаңағы видеода өзінің көрсеткен әрекеті өзінің мінезіне сай. Ол төмен деңгейге түскен жоқ, сәйкесінше барды, тәжікелескен жоқ, түсінікті. Бірақ мен ойлаймын, ол кісінің ойында осы жұмысқа қатысты белгілі бір шешімдер бар деп ойлаймын, олар да айтады, біз де өзіміз күтіп отырмыз. Өткенде мен де осы туралы, жалпы тіл туралы жазғанда өзіміз кінәліміз деп жазып едім, біраз маған тиісті. Әңгіме бұл жерде өзіміз дегенім, әсіресе енді осы Қазақстан деген елді құраушы этнос ол қазақтар ғой. Қазақтар егер толық бәрі қазақша білетін болса, онда басқалар бірден жеріп кетіреді. Бұл мәселе болмас еді. Соны айтқыңыз келді ғой. Иә, соны айтқым келді, бірақ енді сәйкесінше нелер болып қалды, жаңағы түсініспеушіліктен. Мен осы жерде жалпы тілге байланысты екі тілді қоғам. Үнемі осындай әңгіме басталар. Енді бұл жөнінде өзіңде талай айтып жүрсің, талай әңгіме болып жатыр. Менің жан достарым бар. Мен бір рет осы мәселе болған кезде, жаңағы сөйлескен кезде маған күліп айтқан, алдымен неге қазақтардың өздері сөйлемейді, біз былай да білеміз ғой деп. Ешқандай не жоқ, еріп кетеміз өзінің өзі деген сияқты. Мен осыны түсіндіре алмай қойдым. Иә. Енді мысалы сен қазақша жазып кезінде бір әлеуметтік желіде осы туралы айтқан кезде сен әдейі үйреніп алып өзіңе керек деген тұстар көп болды ғой. Бұны қалай сипаттар едің енді? Мен биыл қазақша сөйлегеніме 32 жыл болады. 32 жыл болады. 6 жасымда мен Арыс қаласына келгенде, көшеге шыққанда, сондағы үлкен жігіттер, менен енді 2-3 жас үлкен жігіттер маған бейткен. Жоқ, бір-екі күн араларында жүргенен кейін менің оларды түсінбей қиналып жүргенімді көрген болар олар. Сөйтсе маған оның сол жерде арасында жүрген жігіттердің бір айтқаны, сен барып қазақша үйреніп кел, сосын бізбен ойнайсың деген. Әлі есімде, мен жан досым, көршім Қайрат деген жігіт, менен үлкен болатын. Осыдан бір 2-3 жыл бұрын кездескен кезде маған соны айтқан. Есіңде ме деді. Біз саған сөйтіп айтқанбыз. Сен барып қазақша үйреніп кел, сосын бізбен ойнайсың. Мен енді ол кезде қазақша түсінбеймін, оның айтқанын есімде жоқ қой. Бірақ Содан бері мен осы мәселені көп ойланып жүрмін. Жалпы мына нәрсені түсіндіре кетейін. Мен бұл мәселеге қандай позициядан қараймын? Мен бұл мәселеге қазақ тілі толық адам ретінде қалыптастырған азамат ретінде қараймын да. Мен қазақ тіліне қарыздар адаммын. Мен тіпті сол жерде көшеде ойнап жүрген жігіттерге қарыздар адаммын. Неге? Өйткені сол кісілердің арқасында, солардың жанында жүріп, мен қазақша үйренгем. Мен 6 жасымда көшеге шыққанда, мен қазір көшеге шығам, бір жылдың ішінде қазақша үйренсем, ары қарай мен мансабыма көмек болады деп ойлап көшеге шықпағам. Ақысы Петр Павлович қырсына ситуация мүмкін басқа. Мен сол үшін айтам. Мені жалпы сен азаматсың, жарайсың деп мені осы YouTube-тың астында Максим кереметсің деп жазудың алдында ойланып көріңіздер. Маған қазақ тілін үйретуге жағдай жасалған бір Алланың сыйы. Бұл ол сәт, ол жалпы егер мен Арысқа емес, Иваново деген бір солтүстік қасындағы ауылға көшсем, бәлкім олай болмас еді. Бәлкім мен де жүруші едім, орысша сөйлеп, мысалға ол кездегі жағдай қалай болатынын айта алмаймын. Бірақ мен осындай Құдайдан осындай сый алғаннан кейін мен осы қазақ тіліне, сол қазақ тілін үйреткен адамдарға қарыздар азамат ретінде мен үнемі қазақ тілінің позициясын қорғаймын. Өйткені маған қазақ тілі осындай жағдай сыйлады. Шыны керек, мен қазір менде не бар, оның бәрі қазақша білгеннің арқасы. Есаға. Мен студент болған кезде сіз мені сахнаға шығарып көтердіңіз. Сахнаға шыққанның арқасында мен мысалы бүгін Валихан Кузгев Бишімбаевтың туған күні екен. Сол кісінің сол кісі ректор болған кезде жоғары оқу орнында білім алып, сол оқу орнында жұмысқа қалдым. Сол сияқты көптеген әрекеттер, қадамдар мені қалыптастырды. Бірақ қарап отырсаңыз, соның ішінде барлығын біріктіретін бір ғана нәрсе бар – қазақ тілі. Енді қараңыз, мен жалғастырайын. Жаңа сіздің айтқан ойыңыз. Мен де таңғалам. Мен неге таңғалам? Өткені қазақ тіліне деген мүмкіндік туған кезде, 30 жыл бұрын сондай мүмкіндік туды. Баяғыдан армандаған, кезіндегі кенесарылар не үшін өлген? Кезіндегі батырлар өзінің өмірін жан қиған жер тәуелсіздік алған кезде, қазақ тілі де осылай дамиды. Қазақ тілі де мұны еркін болды. Біз енді осы мүмкіндікті пайдаланамыз ау деген кезде, барлығы бірден осындай ойлы болмады да. Көрдіңіз ба? Мен соған түсінбеймін. Неге тәуелсіздік алған кезде, жағдай туындаған кезде, жағдай осындай, ой осындай адамдардан мысалы. Кеше көшеде кетіп баратсам, бір әжей немересін ертіп, бәлкім садиктен алып келе жатқан шығар. Екеуі қазақ. Екеуі бір-бірімен келіп орысша сөйлесіп келе жатыр. Қазақ тілін балалар ең бірінші әжесінен көрмеймін, анасынан жарайды. Бірақ көп жағдайда қазір енді өмірдің шындығы, әке-шешесі жұмыста, баласы әжесімен қалады. Әжесінен үйренбеу үшін еді? Жоқ, екеуі кетіп бара жатыр. Как дела в садике, что вы делали? Мен осы екі кісіге қандай кедергілер бар екенін түсінбеймін. Менде сіздің ойыңыздағы адам, мысалы, неге осындай екі ойлы дүние бар? Бәлкім біреулер жаңағы осы жақында болған шудың лебімен жаңағы лагердің екінші жағында тұрған шығар. Қазақша сөйлеу ол мәдениетсіздік деп ойлайтын шығар. Мен ондай ойларды да түсінбеймін. Неге? Адамдар солай ойлайды. Жоқ, негіз дұрыс жеткізе алмады. Бірақ ішкі ой солай ма деген қауіп бар. Толық айтпайық. Мен енді шынымен де көп сұрақ қойдым осы мәселеге қатысты, бірақ менің әрқашан позициям адамның өзінен тікелей сұрау керек. Мен тікелей сұрадым осында. Шынымен осындай ма? Егер шынымен ондай болмаса, неге сіздің өнімдеріңіз қазақша қызмет көрсетпейді? Факт қой енді. Жеке басына ешқандай нем жоқ. Оған, ұлтына, отбасына, достарына, пікіріне, саяси көзқарасына менің ешқандай нем жоқ. Мен бір ғана сұрағым бар. Неге қызмет көрсететін бизнес қазақ тілділерді кемсітеді? Қалай кемсітеді деген кезде қазақша парақшалар жоқ. Неге? 10 жыл болды. Мүмкін сұраныс шығар. Мүмкін? Әбден мүмкін. Ол бәлкім бізге сұраныс болмады екен деп болмайды, бірақ ол мемлекетті тілді құрметтеу арқылы ол Qancha so'ralsa az bo'lsa da chiqarib qo'yib beradi. Ya, men qarang, sol bizda agar shinimen biznesinde o'shinday bo'ladigan bo'lsa, uni aqtab chiqarib bo'ladi edi qo'y. Ya, aynan. Ikkinchidan, bu auditoriya qanday auditoriyaning oldinda aytilgan ma'nozli bo'ldi. O'zi не в то время, не в том месте деймін, тура сондай әңгіме болды. Тура сондай жағдай болды. Бүгін мысалға Айдын ағамыздың керемет постын көрдім. Мен қазақ тілін үйреніп жүріп, бүгін алғашқы рет қазақша дәріс оқыдым. Кемісіп тілімнің мүкісіне қарамай азаматтар мен жақсы қабылдады. Мен жаздым. Аға, бизнестің қазақшаға бет бұрғанын мен қолдаймын. Өйткені бизнес қазақша сөйлей бастаған кезде, бизнес қазақша қызмет көрсете бастаған кезде қазақ тілінің абыройы өседі. Сол кезде абыройы өскеннен кейін қазақ тілінің қолданысы да кеңейеді, мысалы. Мен қолдаймын. Жақсы қадамдар. Бұл бір-екі жағдай ғой. Жалпы енді өмірде, қоғамда белсендісің, өз тілінде сөйлей алмайтын қазақтармен әңгімелесесің ғой, сонда сұрап көресің бе жалпы? Не үшін сөйлемейсің деген? Менде мынадай бір жағдай бар, есімін айтпай қояйын. Бірақ мен өзім таңғалған және сол кісімен сөйлескен кезде біраз өзім көзімді ашқан бір кісі болды. Солтүстік Қазақстаннан Алматыға көшкен азаматша. Ол кісі қазақшаны Алматыдан үйреніп алды. Телеарнада істейтін шығармашылықтың жалпы адамы. Сонда жаңағы мен сұрайын, неге сен Алматыға келіп? Сен Алматыға қанша жасында келдің? 25-те. 25 жасында қазақша үйреніпті Алматыдан. Сонда жаңағы мен сұраған кезде, неге сен 25 жасқа келіп қазақша үйрендің? Неге оған дейін үйренбедің десем, ол айтады. Мен солтүстік Қазақстанда бір ауылды жерде тұрдым дейді. Ауылды жерде тұрғанда бізде өзі жаңағы ауыл бір 20 шақты үйдің дейді. Қазақша сөйлейтін азаматтардың үшеуі ғана болды дейді. Сол отбасыма или жаңағы сол қазақша сөйлей алатындардың өзінің саныма мен сол күйі түсінбедім, бірақ сол үш адамды біз көрген кезде ол үш адам бұзақы болған дейді. Біздің ауылдағы ең бұзақы жүрген біреулер, жігіт па білмеймін, солар қазақша сөйледі. Мысалы біз ойладық дейді. Қазақша сөйлейтін дедің бәрі сондай ма деп. Мен солай ойлап жүргем дейді. Алматыға келген кезде дейді, телеарнаға келген ғой, Алматыға келсем, өте байсалды, интеллигентный жаңағы, бірнеше тіл білетін жігіттердің қазақша сөйлегенін естіген кезде ойлана бастадым дейді. Мен қателеспім ғой, бұл қалай. Сөйтіп қазақша үйрене бастадым дейді. Яғни адамдарда белгілі бір жаңағы алдамшы түсініктер немесе алдамшы ойлар болу мүмкін осы уақытқа дейін. Солтүстікте. Өзі солтүстіктікі болғасын. Бірақ мен айтамын да... Қаншама телеарна, қаншама билер шығасында... Жоқ, олар қарамайды. Мысалы, орыс тілді азамат. Өзінің айналасын тек қана орыс тілді өніммен айналып жүреді. Орыс тілді дүниелермен қоректенеді, былайша айтқанда. Ол қазақ тілді дүниелерге назар аудармайды. Мысалға, тағы бір байқағаным, орыс тілді азамат қазақтың мұңын, қазақ тілінің шын мәнісінде мына қанап жатқан жара екенін түсінбейді орыс тілді азамат. Сосын орыс тілді азамат ол қазақта болуы мүмкін. Қазақта болуы мүмкін. Мен орыс тілді деп мен жаңағы ұлт тілін айтып отырған жоқпын. Иә, ол орыс тілді азамат болуы мүмкін. Мысалға, сол азаматтар қаншалықты тіл мәселесі қазақ үшін нәзік екенін түсінбейді. Түсінбегендіктен олар осындай факап жасайды. Жалпы бізде сайлаудың мәдениеті қалыптасқан ба? Сайлаудың мәдениеті... Енді мен сізге шындығын айтайын. Менің сайлауға қатысу тәжірибем мына Қасым Жомарт Тоқаевтың президент болып сайланғанынан басталды. Оған дейін мен сайлауда белсенді болмаған. Мен жалпы бақылайтынмын, ақпарат зерттейтінмін, қарайтынмын. Студент кезден, біз кезінде я стал членом отана, когда он еще был отаным деген сияқты. Студент кезде біз бәріміз отанға кірдік. Одан кейін отан үш ребрендинг жасап, енді мына аманат болды. Сайлауға қатысу және сайлауды зерттеу тәжірибем аз. Бірақ мен ойлаймын, енді фактілерді қарайтын болсам, маған ұнағаны кандидаттардың өз-өзін ұсынғаны. Өткен екі сайлауда мен журналист болған кезде сондай кандидаттармен кездескем. Мысалы, өзін кандидат ретінде ұсынған азаматтармен мен материал жасап, кездесіп ойларын білетін. Ол кездегі олардың ойлауы барлығының емес, мысалы мен Жамбыл Ахметбеков ағамен кездескем. Одан бөлек мен қателеспесем, қайбір жылдары сайлауда 16 адам кандидат болып өзін ұсынған. Соның көпшілігімен кездескен кезде саяси мақсаттарын сұрайсын жаңағы. Сайлау алды бағдарламасын жаңағы. Бірақ ол кезде олардың өзін таныстыру, позициясын түсіндіру деңгейі басқаша болатын. Қазір о кезде қоғам да басқаша қабылдайтын деп ойлаймын. Өйткені енді үздіксіз президент болған адамға более сенім танытатын еді ғой сол кезде. Ал қазір қоғамның талғамы өте, былайша айтқанда, саяси талғамы өте дамып кетті. Сол мәдениеттің қалыптасуына алғышарттар бар ма? Алғышарттар бар деп ойлаймын. Мысалы, өйткені қоғамға жол іздейтін қазір кандидаттар қарап отырсаңыз, мысалға кеше мен жаңағы екі азаматшаның бірінің посттарын қарадым. Сөйтіп жаңағы кәдімгідей қызығып, неге ана тақтайшалар болады ғой, жаңағы маңдайшалар, жаңағы плакаттарын қарадым. Мен алшығым, менің асығым алшысынан түссін деген бір азаматшаның слоганын қарадым да, бір шынымен де қазақыланып кандидаттар халықтың жүрегінен жол іздейді. Сол қуантады негізі. Жалпы кандидаттардың алуандылығы да қуантады. Бірақ саяси өздерінің саяси ұстанымдарын немесе саяси қалай айтсам екен, беделдігін арттырса екен деймін да. Осыны тиімді пайдалануға бола ма? Сол кандидаттар, мысалы үшін, бір белгілі өзінің саяси несін арттырып аренада, мүмкін енді алдағы болатын жаңағы парламенттік сайлауда да неге қолданбасқа? Енді көбісі қоғамдық ұйымдарда жатыр ғой. Көбісі мемлекет қызметкер болған, қателеспесем, иә. Бәлкім солай шығар, пайдалануы мүмкін әбден. Өйткені тәжірибелі азаматтар бар. Мен енді барлық кандидаттарының жалпы ұсынған нелерін қарадым, жалпы программаларын, өздерінің өмірлік жолдарын қарадым. Қызықты, мысалы, азаматшалар бар, екі азаматша. Мен ойлаймын, алдағы уақытта әлі талай қызық көреміз деп ойлаймын осы сайлаудың. Сайлау науқаны кезінде. Науқаны кезінде. Бұрынғыдай толтырып стадион жинап, флешмобтар, олардың уақыт өтіп кеткен сияқты. Иә, мен осыны айтпақшы есінаға неде мамыр айында. Сен флешмобқа қатыстың ба? Студент кезде көп болды. Ана мен КВН-де болған ана кімдердің азаматтардың әзілін есіңізде ме? Жағы менің әжеме Ақжол деген галеш түссе, сайлаудың кезде сайлау жақсы болды, киініп алатын болдық деген. Біз енді сондай заманда өстік рас. Мысалы, флешмобтар көп болды. Қазіргі флешмоб ол халықтың алдына келіп, халықтың мұңын тыңдау. Тіке, өзіне келіп. Мысалға, мен сізге айтайын, референдумның кезінде, мамыр айында, бір ай... Маусым айында. Иә, маусымда, иә. Маусымның... Жоқ, мамыр айында, соның алдында, бір ай. Қызылорда, Шымкент, Оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысы, Жамбылда болды. Көп азаматтармен түрлі жұмыс орындарына барып кездестік жаңағы. Аулаларына, мектептеріне барып кездестік, иә. Мен сізге айтайын, бірінші жалпы қойған сұрақтары мен осы мектепте істейтін еден жуушы азаматшамын. Менің өмірім қалай өзгереді деген сұрақтар қояды. Ол жаңағы сіз пәлен экономиканы осы пайызға өсіресіз, пәлен жұмыс орны пайда болады, жаңағы пәлен фондтар балалардың шотына ақша қойды. Күшті бұл. Бірақ жаңа кісілердің қоятын сауалы менің өмірім қалай өзгереді, нақты. Және бұндай сұрақтар тек қана адамның алдына келіп жауап талап етеді. От флешмобтан көрі, осындай кездесулер жақсы. Біріншіден сен азаматтардың көңілін қарайсың. Мен сізге айтайын, айтпақшы, мен барған кездесулердің 99.9%-ында тіл мәселесі көтерілген. Оңтүстікте? Қызылорда, Шымкент, Таразда. Ол жақта қандай тіл мәселесі бар? Олар алаңдай. Елдегі тілді мәселесі. Мысалға, сосын қазақ тіл қоғамының басқасында жүргеннен кейін, жұмысымен араласқаннан кейін бір нәрсені байқадық. Мысалға, елдер ойлайды, оңтүстікте қандай мәселе бар тілде? бәр сөйлейді ғой дейінде. Тілдің проблемалары әртүрлі. Мысалға, солтүстік өңірлерде жалпы тіл мәселесі туындап жатқанда, оңтүстік өңірде тіл тазалығы мәселесі. Яғни мәселелер бар, бірақ соншалықты жаңа солтүстік өңірлердегідей күрделі емес. Бұл сайлаудан кейін Қазақстанда қандай өзгерістерді күтуге болады? Біз енді көптеген ұсыныстар болып жатыр, кеше біраз дүниелер айтылды, жалпы әдем-әдем дүниелер айтылып жатыр. Солардың орындалуы қалай болады деп ойлайсың? Ол тек қана жоғарыдағы адамдардың жауапкершілігі ме, әлде жауапкершілік барлық деңгейде болу керек пе? Иә, барлық деңгей. Бұл жерде барлық деңгейде олар да жаңа өзің айтып отырсың, барған жерлерде менің өмірім қалай өзгереді деген сұрақтар тіке шығады. Ол тіке сұрақтар. Сол бізде көп жағдайда бүкіл жауапкершілікті тек жоғары жаққа артып қою қаншалықты дұрыс? Барлық ситуацияда дұрыс емес деп айтпаймын. Жалпы кей жағдайда соған байланысты, тіке сол бірінші басшыларға, билік басындағы кісілерге байланысты деп ойлаймын. Бірақ кей мәселелер біздің араласуымызбен ғана шешіледі. Тіл мәселесі мысалы, қараңыз. Жаңағы баласын ертіп жатқан әжеге ешқандай заң қазақша сөйлеу кедергі емес. Сол сияқты дүние бұл жерде тікелей адамның өзінің шешімімен жасалады. Шешіледі болмаса, иә, туындайтын мәселе. Иә, түсінікті, бір жергілікті жерде шешілетін жергілікті ғана мәселелер бар. Бірақ кеше мысалға ұсынылған сайлауалды бағдарламалардың ішінде сіз дұрыс айттыңыз, жаңа мысалы маған ұнады, көптеген жақсы дүниелер бар. Орындау мәселесі ғой бұл жерде. Халықты уайымдататын, халықты жалпы толғандыратын орындау. А орындау, ол мысалға один в поле не воин дейді ғой, бір адам, мен қанша жерден, мен мысалға Максим Рожин Қазақстанда тек қазақ тілі болып кетсе екенді деп ойлап жүрген адам болсам, бұл мәселе шешіледі деген сөз емес та. Өйткені кез келген жеке азаматтың өзіне байланысты бұл мәселе. Сол сияқты, мысалға, егер бізге жаңағы жұмыссыздық деңгейі осындай болады деген кезде, міндетті түрде сол адамнан сол шешімді күту меніңше қате. Өйткені ол жергілікті жердегі дүниелер, ол бизнеске деген көзқарас және бизнеске деген көңіл, үкіметтің, биліктің бизнеске деген көңілі соған байланысты. Сол сияқты, мысалға, банктердің жаңағы бизнеске деген көзқарасы бүгін кеше ма жаңағы пайызды тағы өсірді. Ол да бизнеске әсер етеді. Ол бизнеске әсер етсе, міндетті жұмыс орындарына әсер етеді деген сөз. Сол сияқты байланысты бір-бірімен дүниелер көп. Барлық жерде бір ғана адамнан қатездеу немесе кінә тағу дегенді мен дұрыс санамаймын. Бірақ кейбір мәселелерде ондай дүниелер бар. Өйткені бізде мемлекетті білесіз, көп жағдайда, көп мәселелерді бірақ адам шешеді ғой деп түсінеді халық. Бірақ неге осылай кетіп қалды? Осы уақытқа дейін 30 жыл солай өмір сүрді қой. Солай, ол бір жағынан ол бір кейбір тұста ол өзінің бір жақсы нәтижесін берген шығар. Берген шығар. Иә, уақыт өте келе оны өзгерту керек. Иә, мысалға, өз басым айтайын, мына жер мәселесі, енді қазір мораторий жалғасты, Мұхтар ағамыз мысалы қандай күрес жүргізіп жатыр? Қаншама жер телімі бүгін ғана мысалы соны бір латифундист сотқа беріп жатыр. Мен осындай жағдайларға дейін бара жатыр да, ол азамат. Үлкен құрметпен қараймын. Жер үшін күрес. Сол сияқты, мысалға, Асхат Садырбай жастар мәселесін, ауылдағы жастар мәселесін көтерген болатын бір ұлт кеңестің отырысында. Сол сияқты, соның ішінде қазақша жас, жаңа айтпашы, сол белсенді жастар осы тілге қатысты көптеген жақсы жаңашылықтарды енгізіп жатыр. Сол кезде ұлт кеңесте солардың әрекеті, солардың істері айтылған болады. Және ауылдағы жастардың мәселесі әлі де өршіп тұр, мысалға. Ол қаңтарға дейін айтылған мәселелер. Қаңтарға дейін айтылған көп мәселелердің жалпы легі, бәлкім, уақытлы іске аспай, уақыт кейінге шегерілді ма, жоқ әлде заң жүзінде іске орындалмады ма, кейбіреулерім қаңтар оқиғасына алып келді деп мен өзім ойлаймын. Өйткені қаңтарда, мен басында да айтқам, қаңтар басында да айтқам, қарумен жүрген азаматтармен жалпы елдің қамын айтып, назын жеткізген азаматтармен араластырмау керек та ол жерде. Сол жерде, мысалға, ұлт кеңесте айтылған сол сияқты тіл мәселесінде, мәдениетке қатысты көптеген сұрақтар. Біз мына жұмыс тобында мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қатысты мәселе көтергенбіз. Жалпы олар кейін өзгерістер еніп, жалпы заң қабылданған болатын. Сол сияқты өзгерістер болды, мен үшін бұл сенім ұялатты. Ал бірақ алдағы уақытта сол қарқын жалғаса бере ме? Сол қарқын жалпы сол қарқын алып, сол әрекеттер бір белгілі елде өзгерістерге, ел күткен, халық күткен өзгерістерге келетін болса егер, мысалы, ол референдум түрінде келе ме, жоқ әлде заң түрінде келе ме, ол не емес, жалпы бір принципиальный не емес, бірақ келу керек та, заң ретінде өзгерісті ену керек. Қазір көп азамат мысалға осы жаңағы Рамиль секілді көтерген мәселелердің арқасында бәлкім тіл мәселесінде көтеру әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Қазір қоғам осындай бір неге сұранысқа келіп отыр, тіреліп. Бәлкім осы да мысалға үлкен себеп болып алдымыздан ертең шығуы мүмкін. Бұны алдын ала ескеріп, бұны қазір мысалға саясаттың басында жүрген кандидаттар, мен ойлаймын, ойлану керек. Айтпаса да, оны ойлану керек қазір. Әділет Қазақстан деген сен үшін не? Әділет Қазақстан... Жаңа Қазақстан Әділет Қазақстан деді ғой. Жаңа Қазақстан Әділет Қазақстан деп күтеміз, деп айтты. Дұрысын солай айтайық. Иә, әділетті болады деп күтеміз. Мен үшін әділеттілік ол барлығына тең әділеттілік. Оған тез келе аламыз? Мен ойлаймын, бір жылдам жасалатын жұмыс емес, бірақ аса маңызды жұмыс. Ол әділеттілік байлыққа қарамайтын әділеттілік. Адамның таныстығына, тамырына, туысына қарамайтын әділеттілік. Ол адамның ұлтына қарамайтын әділеттілік. Дініне. Дініне. Бірақ ол ортақ ұлттық құндылықтарға негізделген әділеттілік болу керек. Егер ұлттық құндылықтарымыз анықталып, сол ұлттық құндылықтар барлығына ортақ болып, солардың жалпы өлшемімен біз әр азаматқа қарайтын болсақ, сол әділеттілік болса екен деп армандаймын. Өйткені елде, қоғамда туындап жатқан мәселелер аз емес. Ал егер сен жаныңда жүрген замандасыңа сол әділеттілік пен әділеттілік тәсілімен, жаңағы ұлттық құндылықтар өлшемімен соның әрекетін өлшей алсаң, сен сол азаматқа өзіңе де сенесің ғой. Міне осындай қоғам болса деймін, өзім арманым. Арманға жетейік. Амин. Айтқаныңыз келсін. Сөзді шешіп отыратшамыз. Құдай қаласа. Соған жеткіз. Халықаралық қазақ тілі қоғамына көмек етсе шақырыңдар. Дайынбыз.